Құрметті ұстаздар, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздерге қажымас қайрат, ұзақ өмір тілеймін. Дорогие учителя, поздравляю вас с праздником. Желаю вам счастья, здоровья, семейного благополучия, удачи в работе. Ұстаз болу – жүректің батырлығы, ұстаз болу – сезімнің ақындығы, ұстаз болу – мінездің күн шуағы. Барша ұстаздарды мерекелерімен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Құрметті ұлағатты ұстаздар, мен сіздерді келіп жеткен мұғалімдер күнімен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Ұстаздар, сіздерді мерекелеріңізбен құттықтаймыз.